сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сыртқы келбет және өмір салты сабақ аяқталғанда жетуге тиіс мақсаттарымыз коммуникативтік жағдаятқа сай эмоционалды сөздерді дауыс ырғақтары арқылы қыстырма қаратпа одағай сөздерді еркін қолданып диалогке даярлықсыз қатысу өз пікірін білдіру тура және ауыспалы мағыналы сөздерді көп мағыналы сөздер омоним антоним синонимдерді көркемдік ерекшеліктеріне сай қолдану балалар біз бірге оқшау сөздердің ережесін есімізге түсірейікші оқшау сөздің үш түрі бар олар қаратпа қыстырма одағай қаратпа сөз дегеніміз сөйлеуші тыңдаушының назарын өзіне аудару үшін қолданылатын сөздер ал қыстырма сөз дегеніміз өзі қатысқан сөйлемдерге сөйлеушінің көзқарасын күмәнділікті сенетіндікті өкінішті ренішті білдіретін сөздер одағай сөздер сөйлеуші немесе жазушының түрлі сезімін көңіл күйін білдіреді балалар ендеше тақырыпқа байланысты сұрақтар қоямын мұқият тыңдап эмоционалды және дауыс ырғағына сай оқшау сөздерді қолдана отырып жауап беріңіздер бірінші сұрақ келбетті сұлу көрікті ұсқынсыз сүйкімсіз және тағы басқа бет әлпетімізді сипаттайтын сөздер көп бұл сөздер қалай қайдан пайда болды екінші сұрақ адамды сырт келбетіне қарап бағалау дұрыс па үшінші сұрақ өмір салты деген не өмір салтының сыртқы келбетке қандай әсері бар төртінші сұрақ адамның сыртқы келбеті мен мінезінде байланыс бар ма балалар мына суреттердегі кейіпкерлердің сыртқы бейнесі мен өмір салтына қатысты не айтуға болады ойыңды нақты жеткіз оқушылар тақырып негізінде пікірталасқа түсеміз адамның сыртқы бейнесі жан дүниесінің айнасы деген пікірге келісесіздер ме ендеше осы пікірді жақтаушылар мен даттаушылар өз ойларын нақты жеткізулері керек балалар мәтінді мұқият тыңдаймыз бұл өмірде адамдардың жан дүниесін танып білудің әрқайсысының сана сезімімен санаса келіп олардың жеке дара өзгешеліктерін түсіне білудің маңызы айрықша ол әрине өзара өз қарым қатынас жасау сыйласу барысында анықталатын қасиеттер тек есте болатын бір жағдай жеке адамның әртүрлі ерекшеліктерінің дамып қалыптасуы оның өзі өмір сүріп отырған ортасына ондағы қоғамдық қатынастарға тәуелді өмірдің бір орында тұрмайтыны белгілі адамның айналасындағы жағдайлар үнемі өзгеріп отыратындықтан оның әр түрлі психикалық өзгешеліктері де біртіндеп өзгеріске түседі соған қарамастан адам тану бойынша зерттеу жүргізушілер адамның сыртқы кескін келбеті жүріс тұрысы сөйлесу сәлемдесу әдебі ұйықтау отыру мәнері арқылы оның қандай мінезді ақыл парасатының ерік күшінің белсенділігінің қаншалықты екенін аңғаруға болады деп есептейді балалар тыңдалым мәтіні бойынша тапсырмалар орындаймыз мәтіннен эмоционалды сөздерді теріп жазамыз сонымен қатар оқшау сөздерді қолдана отырып үш сұрақ құрастырамыз оқушылар тыңдалым мәтінінің мазмұнына қатысты төмендегі мақал мәтелдердің біреуін таңдап оның мағынасын таратып айтуымыз керек мақал мәтелдердегі синоним антоним амоним бола алатын сөздерді теріп жазамыз кісінің көзіне көзің түссе көңілі жібіп мейірі түсер адал адамның атарып, тоны тозбас адам дүниенің ажары дүние өмірдің базары еліктеуден солықтау жаман әсіре қызыл тез оңар ескегі әлсіз қайық ұзаққа бармайды жарайсыңдар балалар сабаққа белсенді қатысып отырдыңыздар бүгінгі тақырып түсінікті болды ма маған сұрақтарыңыз бар ма біздің сабағымыз аяқталды сау болыңыздар